Әлемнен бірер ақпар. Ақштың Массачусетс штатында масалардан жұғатын қауіпті вирус белең алды. Ауру шығыс жылқы энцефалиті деп аталады. Ауру белгілеріне тоқталсақ, вирусты жұқтырған адамның дене қызуы көтеріліп, бас ауырады, жүрегі айнып, іші өтеді және ұйқышылдық пайда болады. Вирус Бостон қаласының 80 жастағы тұрғынынан анықталған. Қазір қауіпті аурудың таралуын тоқтату үшін тиісті шаралар қолға алынған. Ашық ауада шаралар өткізуге тыйым салынды. Кешкі уақытта саябақтар жұмыс істемейді. Дәрігерлердің айтуынша, өлімге әкелетін сирек жұқпалы вирустың тарауын ғаламдық жылыну құбылысы тездете түскен.